Баршаларыңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге мен Меруерт. Бүгін компот жабатын боламыз. Мені соңына дейін қарап, лайк басып, комментария жазып қолдап кетіңіздер. Бізге керекті жемістер: өрігіміз, вишнямыз, сливамыз, қант, буланған банкымыз, қайнатылған қақпағымыз, банкі жапқыш. Сливамызды 2 банкіге мен 8 штуктан салдым. Сіздер өз қалауларыңызға байланысты аз салсаңыздар да болады. Балалар жақсы көргендіктен молынан салдым. Қазір жаз мезгілінде барлығымыз жеміс-жидек бастырып жанталасып жатырмыз. Сіздер қандай түрін бастырдыңыздар, төменге бөлісіп өз ойларыңызды қалдырып кетіңіздер. Видеоны соңына дейін көріп, маған тіркеліп, лайк басып, менің дамуыма үлестеріңізді қосыңыздар. Өріктерімізді де салып жатырық. Мен 20 штуктан салдым. Екі банкімізге де бірдей етіп. Осы кезде суымызды қайнатуға қоямыз. Вишнямызды салатын боламыз 2-ге бөліп. Мен банкыны толтырып салдым жеміс-жидектен. Қыста бастырсақ рақатын көреміз. Келген қонағымызға ұсынамыз. Міне суымыз қайнады, үстіне банкыны толтыра құйып, 2 банкімізге де қақпағын жауып 10 минутқа қоя тұрамыз. 10 минут өткеннен кейін суымызды қайтадан құйып алып, газге қайнататын боламыз. Міне компотымыздың суын қайтадан құйып алып жатырмыз. 2 литрлік банкіге 250 грамдай қант салдым. Қанты аз болмайды. Егер сіздер тәтті болғанын ұнатпасаңыздар, аз мөлшерде салсаңыздар болады. Жаңа қайнатқан суымызды қайтадан құйып, бетін жауатын боламыз банк жапқышпен. Сіздер де жасап көріңіздер. Егер жасасаңыздар, төменге өз пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Қыста қамын жазда ойла деп, жеміс-жидектен толтырып басып алайық. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Кездескенше.